1942 жылы қызылордалық Махамбетов Жақыппек қызыл әскер қатарына шақырылды. Сол жылдан бастап Ұлы Отан соғыстың шайқастарына қатысады. Кіші сержант Дала майданы 52-ші әскері 254-ші атқыштар дивизиясының 933-ші атқыштар полкының пулеметшісі болды. Днепр үшін болған шайқаста батыс жағалаудағы плацдармды басып алу кезінде асқан ерлік үлгісін көрсетті. Ер жүрек пулеметші Махамбетов қарсыластың күшті шабуылына тойтарыс бере отырып, немістің 40-тан астам солдатын көзін жойып, жаудың артиллериялық зембірегін атып түсірді. 1944 жылдың қазан айында Черкасск облысының Крещатик селосы үшін болған шайқаста ер жүрек жауынгер 40-тан астам жауды жер жастандырып, бір танкпен 3 машинаны жойды. ХСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен Днепр өзенін алуда көрсеткен ерлігі мен батырлығы үшін 1944 жылы 22 ақпанда кіші сержант Махамбетов Жақыпбекке кеңес одағының батыры атағымен қоса Ленин орденімен және Қызыл жұлдыз медалі тапсырылды.